Балаларға базарлық, жетсулық, 200 балаға президент атынан жаңа жылдық сыйлықтар табысталды. Мемлекет басшысының мерекелік тартуына ие болғанның бірі Ескелді ауданы Бақытбай ауылының тұрғыны Әсия Мұқиятқызы. Президенттің жаңа жылдық сыйлығын табыстау Аяз ата мен Ақшағарға тапсырылған. Олар ерекше безендірілген көлікке мініп Асияның үйіне қарай жол тартты. Мемлекет басшысының тартуын арқалап келген қонақтарды өнерлерін өлең оқып қарсы алды. Ақ киімді, денелі ақсақалды, соқыр малқау танымас тірі жанды, үсті басы аққырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Жаңа жыл кейіпкерлері осыдан соң президент атынан әзірленген сый-сияпаттарды ұстатты. Оның ішінде қыстық киімдер мен аяқ киімдер, тәттілер мен ертегілер кітабы бар. Осындай сыйлық беріп жатқанына бүгін мен өзімді бақытты әрі қуанышты сезініп отырмын. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев президентімізге өте жақсы рахмет айтамыз. Ұстаздарымызға да шексіз рахмет айтамыз. Осындай бізді жетелеп келе жатқандарына. Ұстаздарымыз болмаса, осындай жарыстағы жетістіктер алмас едік. Жарыстағы жетістіктер арқылы, ұстаздарымыз арқылы осындай керемет сыйлықтар алып жатырмыз. Асия 5-ші сынып оқушысы, Бақтыбай ауылы Сәкен Сейфуллин атындағы мектепте оқиды. Көпбалалы отбасынан шыққан өрен оқуда озат. Халықаралық математика жарысының жүлдегері, республикалық білім сайыстарында бірнеше рет топ жарған, ұстаздарының мақтанышына айналған. Жалпы баланың өзі деген қабілет өте тамаша. Қай жағынан болса да математика болсын, жоқ, пән сабақтары болсын. Өзі алдыға ұлтанып, интернет желілерін өте тиімді пайдаланып, ақпараттарды біліп келе алады. Өте тәрбиелі, өнегелі, үлкендерді сыйлай алатын өте тамаша баланың бірі. Мен сондай бала тәрбиелегеніме өте қуаныштымын. Ескелді ауданы бойынша 6 балаға президенттің жаңа жылдық сыйлығы берілді. Олар аз қамтылған, көпбалалы және толық емес отбасылардан шыққан. Сонымен қатар әртүрлі жетістіктерге жеткен дарынды оқушылар да мерекелік тарту алып мәз болды. Әділет Балтабек, Жетісу арнасы.